Утел Қазақстандық жоғарғы оқу орындарының білім беру сапасын жақсарту мақсатында қолға алынған 3 жылдық жоба. Жоба консорциумы 14 ұйымда. Еуропаның Италия, Болгария, Финляндия және Греция сынды елдерінен 4 ұйым және Қазақстандық 10 ұйым. Еліміздің түкпір-түкпірінен 7 жоғарғы оқу орны, ғылым және білім министрлігі, аккредиттеу агенттігі және елбасының жастар фронты қоғамдық қорын біріктіреді. Утел ресми түрде 2018 жылдың қарашасынан бастап жұмыс істеп жатыр. Жоба Қазақстандық жоғарғы оқу орындарында технологияға негізделген оқытудың сапасы мен өзектілігін арттыруға, сондай-ақ олардың еуропалық жоғарғы білім беру аймағына енуіне ықпал етуге бағытталған. Жобаның басты мақсаты аккредиттеу стандарттарын, ұлттық деңгейдегі курстар мен оқу бағдарламаларының сапасын қамтамасыз ету бойынша нұсқаулықтарды жетілдіру, әзірлеу және енгізу. Жобаның алғашқы кездесуі Италия астанасы Рим қаласында. Жоба координаторлары Гулельмо Маркони университетінде өтті. Кездесу барысында жобаның маңызды міндеттері, оларды орындау мерзімдері және жауапты серіктестер қарастырылды. Жобалық консорциум алғашқы іс-шара барысында барлық серіктестер мәліметтер жинады және университеттердегі технологияларды қолдану негізінде білім беру сапасын қамтамасыз етудегі жағдай туралы баяндамалар жазды. Институционалдық және ұлттық деңгейде сауалнамалар мен академиялық қауымдастық өкілдерімен сұхбаттар өткізді. Ал аккредиттеуге және білім беру сапасын бағалауға жауапты ұйымдар оқу курсының барлық модульдерін 3 тілде әзірледі. Бұл шарадан алған білімді барынша пайдалануға дайын болу үшін барлық серіктес университеттерде Кутел зертханалары құрылды. Бұл бейне дәрістерді жазуға, виртуалды білім беру ресурстарын құруға ғана емес, сонымен қатар білім сапасын қамтамасыз ету үшін ең жаңа технологияларды қолдану бойынша зерттеулер жүргізуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар тағы бірнеше жоба қолға алынып, жобаның веб-сайты, Facebook және Instagram парақшалары және алғашқы жоба брошюрасы жасалды. Жоба зертханаларды құрумен, курстардағы тренингтердің нәтижелерін шығарумен, алған білім мен дағдыларды оқу үдерісіне енгізумен аяқталады. Бұл өз кезегінде серіктес университеттерде білім сапасын жақсартып, жоба тәжірибесін елге таратпақ.